Малға достың мұңы жоқ малдан басқа. Алдарында шара жоқ алдамасқа. Табысына табынып қалтаң қағып, тойғаннан қалған бер салашқа. Мал жияды, мақтанын білдірмекке, көзге шұқып, мал менен күйдірмекке. Өзі шошқа, өзгені ит деп ойлар, сорпа сумен, сүйекпен сүйдірмекке. Ақылды деп, арлы деп, ақпейіл деп, мақтамайды ешкімді, бұл күнде көп. Осы күнде малғай да боқ ішінде алтын алсаң береді, боғынан жеп. Осыны қып, ойлай бер, болсаң зерек. Еңбекті сат, ар сатып неге керек? Үш-ақ нәрсе адамның қасиеті. Ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек. 8-ші бет.